Түсейік жай. Біреу келе жатса, бірақ қайтадан қашуымыз керек артқа қарай. Естідің ба? Ё-моё. Кеттік, жай түсуіміз керек, достар. Қазір бізді көріп қойса, ұрлықшы екен деп ойлап қалады ғой явно. Мәссаған. Сәлем, сәлем, достар. Сәлем, сәлем, достар. Достар, біз бүгін көршіміздің үйіне экстремалды Бара түрде тығылып кіреміз. Иә, тығылып кірейін деп жатырмыз. Сол үшін, достар, енді біз ешкімге көрінбеуіміз керек. Үйінде кім бар екенін де Көзіне білмейміз көрінбеу қазір. керек. Иә, ешкімнің көзіне көрінбеуіміз керек. Олай болса, достар, видео басталмас бұрын Лайк бізді бас, комментарий жазып кеттіңіздер. Иә, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар, Жазыңыздар. бізді қолдап отырыңыздар және де Біздің бізді парақшамызға. асықпай көріңіздер. Иә. Видеомызды аяғына дейін көріңіздер, достар, жарайды ма? Ал олай болса, кеттік. Достар, қараңдаршы, жер деген көк тайғақ қой, мә, мұз. Көк мұз. Иә, мұз ғой, короче, жер деген көріп тұрсыңдар ма, мұздар. Міне, біз көшеде тұрмыз қазір, көршінің үйіне кіруге. Давайте, кеттік онда. Жүр, Айшат, воротасының дауысын жай шығармауымыз керек, иә, қатты шықпасын дауысы, жай шығуымыз керек. Ах, достар, бісміллә, бізге сәттілік тілеп қойыңдар. Бізді ұстап алып, тағы милицияға беріп жібермесін. Иә. Абайла, Айшат, мына шетпен жүр. Ойбай, жай жап. Давайте, кеттік. Ал, воротасынан кірдік. Ал енді жай кеттік, кір. Ешкімнің көзіне түсіп қалмайық, тығылып кіруіміз керек. Короче, Айшат, адамдар келе жатса, тоқтап қал, мақұл ма? Естідің ба? Иә, давайте, жүр, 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 жүр. Абайла, абайла, құлап қалма. Достар, жер деген көк тайғақ қой. Ана мұздарды көрдіңіздер ма? Кеттік, кеттік. Ей, абайла, ит жоқ шығар, иә, ит жоқ шығар. Давай, давай, кеттік, кеттік, кеттік. Мына терезе тұр, ешкім көріп қалмау керек. Жүр, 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 мына қарай кеттік. Жай, жай, жай. Достар, мына біз, короче, жай, біз үйіне кіріп келе жатырмық көршінің. Жай, жай, аяқ киіміңді шеш, кілемін бұлғап кетпейік. Достар, міне, біз көршінің үйіне кірдік. Екі есігі бар екен. Жай, жай, давай, жай, жай, Айшат, жай аш. Кеттік, жай кіреміз. Достар, алдымыздан бір нәрсе шығып қалмасын. Ей, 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 күте тұр, кім бар? Күте тұр, қаяққа баратсың? Ұсталып қалма қазір. Ойбай, кеттік, жүр. Достар, короче, мына кухнясы. Аяқ киімімізді шешіп кеттік. Е, ана жақта жарық, мына есік жабық тұр. Мына шай столдары. Кәні. Шш, кім бар екен мына жақтан көрсек, көрейік та. Ё-моё. Достар, мына жақта адамдар бар екен. Ё-моё, мына жақта адамдар отыр. Мәссаған. Телевизор көріп жатыр. Кеттік, көрінбеу керекпіз. Ой, ана жақта лестница бар екен. Кеттік, мына жаққа шығып кетсе. Давай, екінші этажға. Жүр, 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 жүр. Давай, кеттік. Ой, ей, абайла. Төбеде ешкім жоқ па? Достар, мына жақта лестница бар екен, екінші қабат. Кәні. Қараңдар сәл, достар, екінші қабат бар екен. Давай, кеттік, кеттік, кеттік. Жүр, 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 жүр. Ойбай. Жүр, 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 тез. Жай, жай, жай. Жай, жай. Жақпа, көрінбей, жақпа, жақпа. Ё-моё. Достар, мынау екінші қабатта кір жаятын жері бар екен. Ойбай, мына жақта спальня тұр. Ойла, біреудің спальняна кіріп кеттік па біз? Ойла, кеттік. Достар, короче, қарасаңдаршы. Мәссаған, мына жақта лестницадан мініп кеттік. Енді қалай түсеміз? Айшат, енді қалай түсеміз? Бізді біреу көріп қоймайды ма екен? Бізді біреу көріп қоймай ма? Білмеймін ғой, ё-моё, достар. Біреудің үйіне кіруін кіріп алдық та, енді қалай шығатынымызды білмей тұрмық. Короче, ойбай, ана свет жағатын тұр. Қараса. Вау, свет жақсаң болады екен. Вау, біреудің спальняна кіріп кеттік қой, Айшат. Ойбай, қарап тұрайық, тағы біреу кіріп қалмасын. Достар, кеттік, Айшат, мына жаққа қарай жай түсейік. О, біреу кірді. Өлә. Ә, біреу. Өлә, жай, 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 кір. Қаш, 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 қаш. Йо, достар, астын светі жанды. Мәссаған, біреу кірді, енді қалай кіреміз? Қалай шығамыз енді? Мә. Өлә. Ей, келмейтін шығар. Шығып бара жатыр. Шығып кет, шығып кет. Ух, достар, шығып кетті. Мәс. Өлә, шығып кетті, достар. Енді қалай шығамыз? Мә, достар, елкалары бар екен. Мына қарасаңдаршы, күшті, иә? Ё-моё, енді не істейміз, Айшат? Короче. О, қалай түсеміз? Білмеймін, сол түсетінді білмей отырмын ғой. Кеттік, давай түсейік жай. Біреу келе жатса, бірақ қайтадан қашуымыз керек артқа қарай. Естідің ба? Ё-моё. Кеттік, жай түсуіміз керек, достар. Қазір бізді көріп қойса, ұрлықшы екен деп ойлап қалады ғой, явно. Мәссаған. Өлә. Достар, тағы да свет жанды. Не, төбесіне мінбесе болар еді әйтеуір. Мә, біреу жүр астында. А, не істейміз енді? Өлә, ыдыс. Бір нәрсе Ё-моё. Өлә! Мініп келе жатыр төбеге. Достар. Ё-моё, келе жатыр. Қаш, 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 қаш. Мәссаған, достар. Өлә. Мә, мына бөлмесі бар екен. Шығып кетсін. Мына жақтың светін жақты. Өлә, спальняға кірді ау деймін. Мына жақтың светін жақты. Ё-моё. Енді не істейміз? Өлә, достар. Бізді көріп қоймасын. Йо, біреу жүр, көрінбеді ма, достар? Мына келіп қалсашы. Достар, біреу жүр мынарда. Осы үйдің адамы ау деймін. Ё-моё, енді не істейміз? Светті өшірді. Йо, түсіп бара жатыр. Түсті, түсті. Не істейміз? Жай, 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 Айшат. Көрініп қалмайық. Өлә. Мәссаған. Бір нәрсе алып кетті мына жаққа қарай. Я. Ё-моё. Достар, енді арадан қашып шығуымыз керек, Айшат. Ё-моё, достар. Мына лестницадан түсуді айтсаңдаршы, кеттік, давай. Жай түсіп, біреу кіріп қалмасын. Өлә, достар, қашып шығуымыз керек. Тез, тез, тез. Өлә. Ё-моё. Давай, ешкімге көрініп қалма. Жоқ па, ешкім, қарап ал. Айшат, қара, қара. Ешкім жоқ па? Қаштық, қаштық, давайте, давай, давай, давай. Өлә, қаштық, қаштық. Өлә, қарасаңдаршы, достар, мына жақта свет жанып тұр. Кеттік. Қаштық, қаштық. Мына кухнясы ма тағы да? Достар, біз шығып үлгердік. Жаңа ана есіктен ғой біреу қайта-қайта кіріп шығып жүрген. Мәссаған. Ал. Кеттік, аяғыңа ки, тез. Қаяққа кетеміз? Қашамыз воротадан шығып. Қашамыз. Абайла, қазір күте тұр, ана жақта ешкім жоқ па? Мәссаған, ешкім жоқ па точно? Бір, екі, үш, давай, кет, қашты, қашты. Абайла, мұзды абайла. Мұзды абайла, Айшат, күте тұр мені. Айшат, күт. Өлә, достар, Айшат қорқып қашып кетті. Айшат, абайла, күт мені. Достар, біз ана үйден қашып шықтық, короче. Ё-моё. Достар, біз сіздер үшін кірдік ана үйге. Бізге көбісі осындай біреудің үйіне тығылып кіріңдерші дегеннен кейін сіздер үшін кірдік. Қалай болды, бізді бағалап кетіңіздер. Қазір біз мына воротадан, абайла, Айшат, абайла. Мә, Достар, біз воротадан шығып бара жатырмыз. Газ қуатып, ана машина өтіп кетсін. Тағы көріп қойса, бізді айтып жүрер, сенің үйіңнен шығып келе жатыр деп. Давайте, кеттік. Тұр, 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 тұр. Кеттік. А, достар, жай жауып кеттік біз воротасын. Ал, достар, қалай болды деп ойлайсыз? Айшат бізді көрген жоқ ешкім, иә? Иә. Мә, достар, үйінде бір нәрсе жоғалып, бізден көріп жүрмесін тағы да. Ё-моё, не істеймін сонда? Достар, бізге лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Иә, достар, бізге лайк басыңыздар. Айшат екеуміз зорға дегенде сіздер үшін тығылып кірдік. Еңбегімізді бағалаңыздар. Еще даланы қарасаңыздаршы, көк тайғақ қой, соған қарамай кіргенсің ғой. Жолдан анда. Мәссаған, иә. Ал, достар, олай болса, Бізді қолдап кетіңіздер. Иә, бізді қолдап, лайк басып, достарыңызбен бөлісіңіздер. Бізге жақсы жақсы комментарийлер жазыңыздар. Ха, біреу келе жатыр ма? Кеттік, кеттік, қаштық. Ойла, достар, біреу келе жатыр дейді. Тоқтан, үйінен біреу шығып келе жатыр екен. Точно үйінде адам бар екен, өйткені ар жағын свет жағып қойған. Абайла. Давайте онда, достар, всем пока. Ойла, ғана өлең де жүріп, өзіміз еще видео түсіріп жүрміз. Достар, кеттік қой біз үйімізге.